Достар, видео басталып кетті. Ал сіздер неге әлі арнаға тіркелмей отырсыздар? Ол Динара қалай? Көлік нормально жүріп тұр ма? Барлығы да бір жақсы болса болды ғой. Майк махаваттың тұрсын қарашы. Маска деген сәл бір демалысқа шықты, ал енді маска қайтадан охотаға шығайын деп жатыр. Менің есімде өткен жолы мен Джонидан ұтылып қалған болатынмын. Әрине бұның барлығы да уақытша. Менің басымда бір әдемі бір ой келді. Джонидің өмірін құртатын әдемі бір ой келді. Және де сол ойды жинақтау үшін маған команда керек болады. Дайындал, Джони. Маска келе жатыр. Ал Динара ендеше дәл осылай жарысып үйге қарай барамыз ба? Кеттік. Make y'all wind up like a can glass. Too fluffy y'all hold me tight can't pass. Want me fi teacher her class. Girl ride on the bike the feature her fast. Light up a spliff the reefer her grass. Fight for me na the bar me need the half glass. Pretty brown girl she really half cast. The Chanel champagne Louis Vuitton glass. She redefine her toss. Jamaica flag no fly no half mass. Fuck from five we reach a half pass. Girl come wet up me dark clocks. Так, маған енді өзімнің ең жауыздар командасын жинауым керек. Бұл үшін маған өте тез қимылдайтын, және өте мықты, және де өте басы қатты жасайтын адамдар керек болады. Объявление шығару керек. Айтпақшы, Динара, бүгін деген өзіміз чисті өздеріміздің балдарымыз болып отырайын деп едік қой. Соған бір нормальный бір тамақтарды дайындап қой жүр, барлығы да бір довольны кететіндей болсын. Өткендегі жағдай қайталанбайды ғой, өткені біздің балдар сондағы бесеу ғой. Ал заң бойынша 6 адамнан отыруға болмайды деген сияқты еді ғой, так что барлығы да чеки-чеки болады ғой. Так, мен түсінбедім. Не үшін мұны объявление беретін жер жабық тұр, а? Қазір үкте тұрайық ендешені. Осы жерде үкте тұрайық. Негізі ВК-ға да шығаруға да болатын еді. Тегін хабарландыру дегенге. Бірақ бұлай адам табу оңай болады ғой. Ассалаумағалейкум! Әр қазақ менің жалғызым демекші, қалайсыз? Уағалейкум ассалам. Осы жердің иесі сен бе? Дәл солай, осы шығармашылық агентствоның иесі мен боламын. Қандай сұрақпен келдіңіз, а? Общем деген бір жұмысқа адамдарды алу керек, объявление шығару керек.
Әрине, жақсы ақша төлесеңіз, кезілген объявлені шығаруға болады. Және оны көп адам қарайды. Келістік пе? Ал жігіттер, чисті өзіміз мүжіктер болып, еркектер болып, адуши. Шаямыз ба қуып, көңіл көтеріп. Эй, Джонни, қайдағы шайып қой, сен жақында өзің түрмеге бір апта отырып шыққан жоқсың ба? Мен вообще PS10 етін шығармыз деп сол үшін келіп едім мен. Тағы проблемаға тап болмай онда. Жоқ, негізі официальный заң бойынша үйде 6 адамнан көп адам жиналуға болмайды, ал бізде қазір 5 адам. Яғни ешқандай да заңға қайшы әрекет жасап жатқан жоқпыз. Иә, мен толықтай қосылам Ержанның айтқанына. Тембеулі біз деген еркектеріміз ғой, өйтіп қоп шайып айқайлап, дүрсілдіріп, көршілердің мазасын алмаймыз ғой. Ай, білмеймін ал сендерді, мен барамды опырам бол, қарным ашып бара жатыр, донердің бәрін өзім жақ қоямын қазір. Ей, жігіттер, заңмен ешқандай да проблема болмайды, біз сіра... Әміршім, сіздің берілген объявлениеңіз бойынша адамдар келіп тұр, кіргізе берейін бе? Иә, көрейік, біздің жауыздар тобына кімдерді алатынымызды. Менің есімім Крав, және де нормальны ақшаға кез келген жұмысты жасап беремін. Оу, Крав! Менің есімім Маска. Біздің командаға қош келді. Ал қасыңда тұрған қыз роботтың аты Алиса. Ар жаққа барып тұра бер. Ассалаумағалейкум. Менің есімім Чэнг. Бывший Паук бандасының мүшесімін. Қазір ол жабылып қалды. Сол үшін де маған жұмыс керек. Ақша керек. Кунг-фу, ушу стильдерін үйренгенмін. Яғни айтқанда, тезбін, быстрымын, как флэш. Уағалейкум ассалам, Чэнг. Ар жақтағы жігітті көрдің бе? Бұл біздің топтағы жаңа адам Крав деп аталады. Ал менің есімім Маска. Сенің қасында тұрған қыз роботтың аты Алиса. Үшеуің команда боласыңдар. Ал мен команданы жинадым. Крав және Чэнг, Алиса, бұлардың қаншалықты профессионал екенін тексеріп ал. Одан кейін ең бірінші тапсырмаға көше бер. Жарайды, мен сіздің айтқаныңызды ұқтым. Барлығы да ойдағыдай болады. Тек сіз уайымдамасаңыз болғаны. Чеки-чеки болады ғой. Жарайды, енді мына Чэнг пен Крав деген адамдар нормальны болса болды. Ассалаумағалейкум, Джонни және Динара деген сендер ме? Менің сендерге жетін бір жақсы жаңалығым бар. Сіздерді қуанта берсем болады. Сізге бір Ержан деген кісіден сыйлық келді. Алу үшін менің артымнан жүріңіз деп айтты маған ол.
Не, ол дейді, Ержаннан сыйлық келген дей ма? Барып көрейік ендеше. Қазір кішкене күте тұрыңдар, мен сендерге сыйлықтарымды алып келемін. Мен өзімнің тапсырмамды орындадым, іске кірісіңдер. Так, мен жүті түсінбедім. Ержан сыйлық берейін деп атыр дей ма? Неге бізді мына жерге алып келді және бізді алып келген адам неге кетіп қалды? Менің есімім Крав. Е, жарайсың, Крав. Біз тапсырманы орындадық. Енді ескертейік. Маска, Ченг, тапсырма сәтті орындалды. Белгіленген жерге қарай келіңіздер, өтініш. Ал енді маска қайда, а? Тапсырма аяқталды ғой, масканың өзі қайықта жүр тағы, мен соны түсінбедім. Чинг, ашуынды бас. Маска қазір 1-2 минуттан кейін келіп қалады, ол жағынан ешқандай да күмәнің болмасын. Жарайсыңдар, өте керемет тапсырма орындадыңдар, менің жауыздар атырядым. Ең алғашқы миссияларыңда Джонниді және оның қасына Динараны қосып ұстап алыпсыңдар ғой. Бұл сендердің ең алғашқы миссияларыңа по-любому ақша төлейтін боламын.